6 сәуір күні маған бұйрық келді. Шехров шатқалына біз баруымыз керек деген. Өте жылдам, қорқынышты білмей қызмет жасаған. Бізге қойылған приказ сол шекараны қорғау керек болды. Біз сол шекараны соңына шейін қорғап өттік. Қазбаттықтар үшін әдеттегідей басталды. Жат жеріне аттанған 18 жастағы жігіттер алдарында не күтіп тұрғанын білген жоқ. Алтыншы сәуір күні маған бұйрық келді. Бұл кезде рота командирі болатын, командир батальоны майор Лобачев келіп, осындай бұйрық бар. Паткунов Пагран заставасынан Шехров шатқалына біз баруымыз керек деген бұйрық келді. Түнімен дайындалып, машиналар келді, автокөліктер келіп, жүктерімізді тиеп, таңғы тағамды ішкеннен кейін отырып жылжыдық. Колоннаны бастап келген шекара отряды бастығының техника жөніндегі орынбасары подполковник Григорий Тихонов, батальон командирі Юрий Лобачев, рота командирі капитан Ерлан Алданазаров пен оның орынбасары лейтенант Нұржан Байбосынов жоғары көтеріліп, бекеттің орнын белгілеуге кетті. Шамамен 20 минуттай өткенде колоннаның жанынан жергілікті аудандық жедел жәрдем автокөлігі өткен. Ол шатқалдың қиылысына жете бергенде, айналадағы тыныштықты гранатометтан атқан жарылыс бұзып, тау ішін күңіреттеді. Мен рота командирінің орынбасары, командир жоқ, Байбосынов бірінші орынбасары жоқ, соғысқа деген команда берді. Жарылыс ауған жағында жасырынған содырларға дабыл іспетті болған. Іле әскерилер колоннасына шабуыл басталып, оқ қарша борай. Жаңа ғана тауға көтерілген офицерлерді жаудың мергендері көзде батып, төменге түсірмейді. Күтпеген шабуылдың алғашқы минуттарының өзінде көлікте отырған сарбаздардың бірнешеуі мерт болып, көбі жарақаттанады. Алайда тосын жарылыстан абдырап қалған жеке құрам тез есін жияды. Рота командирінің тәрбие және әлеуметтік құқықтық жөніндегі орынбасары лейтенант Берік Омаров бірден бұйрық беріп, ұрысқа жетекшілік етеді. Онымен бірге ұрысқа взвод командирлері лейтенант Игорь Дяченко, Әбен Жайлыбеков және Қайратбек Сәтбаев бастаған сарбаздар кірсе. Еркебұлан деген жігіт болды, ол Жезқазғанның баласы. Екі аяқтан және қолынан ба жаралы болған екен. Атып атқан жаққа қарай, ауған жаққа қарай өзден естен айырылып қалған шығар. Сонымен еңбектеп екі аяғы жаралы ғой, жүре алмайды. Кетіп бара жатқан кезде артынан жүгіріп барып ұстап теріп әкелді. Екі аяқ және қол жағынан ба қан ағып тұрды. Және бетінің біраз жерден бетінің жартысы жоқ десем де болады. Сол жерде 30-дан аса бала жаралы болды, көбісі ауыр жаралы. Снаряды жарылған кезде сол менің қасымнан алыс емес жерге жарылды. Снарядтан кейін түтіннен кейін қараған кезде сағат 12:20-ны көрсетті. Былай қарағанда соғыстың, шайқастың басталған уақыты. 12:20-да басталған соғыс сағат 3-4-терге дейін, күндізгі 4-терге дейін жәндегі активный фаза болып келді. Лейтенант Берік Омаров, взвод командирлері Игорь Дяченко мен Қайратбек Сәтбаев ауыр жарақаттарына қарамастан ұрыс алаңын тастамайды. Оларды бораған оқтың астынан көмекке келген сержант Марат Ахметов пен қатардағы Нұрлан Акматов
басқа да сарбаздар құтқарады. Дөңгелектің арт жағында Әлихан Өгізбаев, Ербол Исабаев, Еркін Байғабылов марқұм болып кеткен достарым болар. Олар маған магазин заряжать етіп отырды, мен атып отырдым, мен пулеметчик болғам өзім. И содан атып болып, енді былай укрытиеге кете бастаған кезде, сол жерге гранатомет түсті. Сол жаңағы отырған балалар жерге. Содан жаңағы достарымыз сол жерде марқұм болып кетті. Мен нет қаптым, тал қаптым. Есім жинасам, үстім бәрі қан, аяғым баса алмайым, мына жақ аяғымды. 4 жерден тиіпті, оны білмеймін де даже. Қаным қатып қапты денемде. Соғыс көрмеген жауынгерлерден мұндай қарсылық болатынын, тұтқиылдан шабуылдаған содырлардың өзі күтпесе керек. Жаудың алдын ала қолайлы жерді таңдап, қапысыз келе жатқан колоннаны жоямыз деген жоспары іске аспайды. Кескілескен ұрыс Калай Хумптан қосымша көмек жеткенше 5 сағатқа жуық уақытқа созылған. Айта кететін жағдай, лишний состав қарамағымда сарбаздар, офицерлер, прапорщиктер дереу өз позицияларын таңдап, қақтығыста ерлік көрсетті. Соғыста бәрі қорқады. Қорқпайтын адам жоқ. Қорқады, ол кез келген адам, соғыста болған адам менің сөзімді растайды. Бірінші кезде үрейлі, қорқыныш. Уақытса келе, уақыт өткен сайын сенің уже денең де үйренеді, көзің де, қолың да үйренеді. Шайқастың нәтижесінде маджахеттер Пшихаров шатқалының сағасынан қазақстандық шекарашыларды ығыстыра алмай, 15 шақты адам күші мен ірі мөлшерде қару-жарағынан айырылған. Алайда сол күнгі ұрыс басылса да, жау мергендерінің тасадан оқ атуы 12 сәуірге дейін созылған. Содырлардың күшін толық жою үшін авиацияның көмегі қажет еді. Пока мы находились там, и банда находилась в этом ущелье. Значит, потом уже где-то через недели-две, когда уже наладилась погода, авиация российская, да, они туда сбросили бомбу в это ущелье, по-моему, 250 килограмм. И вроде как бы все затихло. Соңғы мәліметтер бойынша, осы шайқаста біріккен шекарашылар күшінің 20 жауынгері мерт болып, 47-сі жараланған. Оның ішінде ішкі әскердің 17 жауынгері қаза тауып, 33 әскери қызметші түрлі дәрежедегі жарақат алды. Бізге ертеңіне командующий погран войск генерал Бузумбаев келген тұғын. Генералдың айтқан сөзі біздерде осы жерде қаласыздар ма, қайтасыздар ма деген бір сөзі. Сарбаздарымыздың айтқан сөзі бұл жерде бір-ақ сөз болды. Жоқ, біз осында қаламыз, осында соңына шейін боламыз деген сөз болды. Қалай десек те, жаудың колоннаны толық жоямыз деген арам пиғылы, рота сарбаздары мен офицерлерінің жоғары жауынгерлік дайындығы мен ер жүректілігінің арқасында жүзеге аспаған. Бұл жеке құрамның жауынгерлік және тактикалық дайындығы мен моральдық психологиялық ахуалының жоғары болғандығын көрсетеді. Атап айтқанда, кейбір сарбаздар мен офицерлердің ерлік үлгісін көзі көргендер бар. Ерен ерліктің біріне Петропавл қаласының тумасы қатардағы сарбаз Николай Жигаликтің қарулас достарын құтқаруда көрсеткен батылдығын жатқызуға болады. Ол қарша бораған оқтың астынан жаралы бірнеше қаруласын алып шыққан. Сонымен қатар, бір взвод командирі лейтенант Әбен Жайлыбековтың қол астындағы жауынгерді жанып жатқан техникадан құтқарып қалғанын айтуға болады. Одан басқа да жауынгерлердің жаралы қаруластарын шайқас алаңынан қауіпсіз жерге алып шығуы нағыз достық пен батылдықтың айғағы. Жигалик деген, ол да менің ротамда служит еткен, қызмет жасаған бір бала болды. Сол жігіт қанша қазақ балалардың тірі қалуына себепкер болып, көтеріп, алып, тиісті жерге тығып, жасырып жүргенге үлкен күш салысқан. Өте жылдам және қорқынышты білмей қызмет жасаған. Ротаның жауынгерлік тапсырманы орындаудағы нәтижесі бойынша Ресей Федерациясы Федералды шекара қызметі директорының бұйрығымен ішкі әскердің 33 жауынгері және
бірінші дәрежелі әскери қызметтегі үздік қызметі үшін медалімен марапатталды. Ішкі әскердің 7-ші ротасы сарбаздарының жанқиярлық ерлігі өз елімізде де жоғары бағаланды. Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен ТМД елдерінің сыртқы шекарасын қорғаудағы әскери борышын адал атқарғаны және көрсеткен жанқиярлық ерлігі мен батылдығы үшін қаза болғаннан кейін 5 адам 2-ші дәрежелі айбын орденімен және 12 адам жауынгерлік ерлігі үшін медалімен наградталды. Первые сами офицеры, энтузиасты начали воздвигать эти памятники. Помимо Чимкента, конечно, это основной памятник был в Чимкенте открыт официально. Вот. Следующий в Кустанае был, в Атырау памятник был открыт, в Ақтау. Бүгінгі таңда қаза болған сарбаздардың есімдері мен көшелер мен мектептері Қызылорда, Батыс Қазақстан мен Шығыс Қазақстанда аталған. Ербол Бекебаевтың есімімен Ақмола облысы Бурабай ауданы Ұрымқай ауылындағы өзі оқыған орта мектепте музей аталды. Жамбыл облысындағы орталық саябақ пен алаңға қатардағы Бауыржан Далабаев пен Имамаддин Жұматовтың есімдері берілген. Ұлттық ұланның барлық әскери бөлімдеріне жауынгерлердің есімдері жазылған ескерткіштер орнатылған. Үкімет енді о жағынан еске алып тұрады, оған өкпеміз жоқ. Ерболмен бірге кеткен, қыршын кеткен 17 сарбаз, солардың барлығын өмірі ерте кетті, былай қарап отырсаңыз. Бәрі бір жерде тіреп тұратын азаматтар, бекерден бекер о жаққа ешкім бармайды, өмірін қиып, әйтпесем белгілі нәрсе ғой, барғаннан кейін сен я келесің, я келмейсің. Қазақстандық жауынгерлердің ерлігіне тәжік халқының шексіз алғысы ретінде 2007 жылдың желтоқсанында Тәжікстан астанасы Душанбе қаласында батырлардың есімдері ойып жазылған ескерткіш тұрғызылды. 2009 жылдың 7 сәуірінде Астанада ерлік аллеясы ашылды. Ал 2014 жылы елордада жауынгерлердің патриотизм мен батырлығын дәріптейтін әскери қызметшілердің ерлігі халықтың мәңгі жадында екенінің символы ретінде ескерткіш орнатылды. Шайқастың 20 жылдығында Шымкенттегі қалалық саябақта ескерткіш орнатылды. Сол жылы жауынгерлердің ерлігі туралы «Ерлікке тағзым» атты кітап жарыққа шықты. 2019 жылы шекарадағы нақты оқиғаға негізделген «Қазбат» көркем суретті фильмі экранға шықты. Бұл туынды Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі мен ұлттық ұланның бастамасымен түсірілді. То, что нам давали из этой информации, сцену боя мы попытались сделать так, как мы ее увидели, поняли. Естественно, это, конечно, не будет идентично, но мы увидели эту ситуацию так. А все остальное, конечно, это было и герои, и персонажи. Мы брали за основу тех людей, которые служили в тот момент, брали из них собирательные образы и придумали свои персонажи. 17 боздақтың ерлігі бүгінгі ұрпақ үшін өз отаны Қазақстан Республикасына адал қызмет етудің жарқын үлгісі болып қала береді. Сол жылдары қазақстандық жауынгерлер буырқанған Пянж өзені мен таулы Памирдегі шекарада бауырлас тәжік халқын ғана қорғаған жоқ. Олар өз отанының тұрақтылығы мен қауіпсіздігін қорғады. Бұл шайқас бүгінгі ұлттық ұланның тарихына алтын әріппен жазылды. Ел үмітін ер ақтар, ер атағын ел сақтар. Өшпес ерлік ескірген жоқ. 30 жыл өтсе де халық жадында.